14 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермен. Жамбыл арнасының эфирінде қоғамдық талқылаудың кезекті шығарылымы. Студияда Шерхан Мұратбекұлы. Біз бүгінгі хабарымызда саяси қуғын сүргін құрбандарын толғақтау жөніндегі облыстық комиссия кіші жұмысшы топтарының жұмыс туралы сіздерге жар-жақты мәлімет беретін боламыз. Ендеше студия спикерлерімен таныстыра өтейін. Менің сол жағымда тұрған Сара Мадиева ханым, оң қапталға ауыссақ Қуаныш Дәуренбеков мырза, қасында тұрған Мадияр Ералыұлы және де Сағындық Зейінұлыұлы. Қош келдіңіздер. Енді әңгіменің арқасы Сара ханым, өзіңізді жалпы осы кіші жұмысшы топтарының жұмысы туралы жалпы жан-жақты атқарған жұмыстарыңыз бар, айтып берсеңіз. 2020 жылы 24 қарашада Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың саяси қуғын-сүргін құрбандарын толғақтау жөніндегі мемлекеттік комиссия құру туралы жарлығы шықты. Осы жарлықтың негізінде Жамбыл облысында да саяси қуғын-сүргін құрбандарын толғақтау жөніндегі облыстық комиссия құрылды. Комиссияның құрамында бірнеше жұмыс топтары жұмыс атқарады. Сол жұмысшы топтарының 4 кіші жұмысшы тобы біздің мәдениет, архивтер және құжаттама басқармасында құрылған. Осы жұмысшы топтарына біздің облыстық және қалалық мемлекеттік архивтің қызметкерлері, тарихи мәдени ескерткіштерді қорғау дирекциясының қызметкерлері және руханият орталығының қызметкерлері кіріп, бүгінгі таңда жұмысты үйлестіріп отыр. Жалпы сол саяси науқан кезінде, яғни ашашылық кезінде осы Қазақстанның тәуелсіздігі үшін күрескен, жекелеген азаматтардың өмірі туралы, аштық кезіндегі жұмыстар, аштық кезіне ұшыраған адамдар туралы, сонымен қатар осы Қазақстанға күштеп қоныс аударылғандар және де НКВД-нің ГУЛАГ лагерлерінде болған адамдар, сонымен қатар әскери қуғын сүргінге ұшырағандар туралы мына осы мәліметтердің барлығын бүгінгі таңда зерттеп, кіші жұмысшы тобы жұмыс жүргізуде. Біріншіден, біз облыстық мемлекеттік архивтің құжаттарын сол жерде зерделей отырып, сол жердегі жұмыстарды нақтыладық. Сонымен қатар облыстық полиция департаментінің полиция департаментіндегі архивтерде жұмыс жүргіздік. Облыстық құқықтық статистика және есеп басқармасының архивтерінде жұмыс жүргіздік. Сонымен қатар жалпы біздің облысымыздың өзі 1939 жылы құрылған, яғни архив содан кейін құрылған. Сол 39 жылы қатар құрылған енді біздің облыстық архив. Архивтік құжаттардың басым көпшілігі сол жылдардағы, зұлмат жылдарында ол біздің көршілес орналасқан облыстарымызда, мысалы, қазір енді Түркістан облысы ғой. Түркістан облыстық мемлекеттік архивінде, содан кейін Алматыдағы орталық мемлекеттік архивтерде, сол архивтерде осы жұмысшы топ мүшелері іссапарға барып, құжаттарын зерделеп, біздің облысқа тиесілі құжаттарды зерделеп, анықтап, бүгінгі таңда мағлұматтар жинақталған. Тағы бір айтатын дүние, біздің осы облысқа тиесілі жұмыстар болғандықтан, жұмысшы тобының мүшелері барлық облыстың ауданында болып, яғни экспедиция жұмыстарын жүргізді. Бұндағы мақсатымыз сол ашашылық жылдары барлық аудандарда сол ашашылықтан дүниеден өткен жаңағы қаза болған адамдардың бейіттері болған. Солардың барлығын бүгінгі таңда анықтап, бүгін биылғы жылдың ең ауқымды атқарылған тірлігі бұл облыс деңгейінде оның бәрін біз картаға түсіріп, облыстық сөйтіп картасын жасап шығардық. Тағы айтатын жағдай, Жамбыл облысындағы саяси қуғын-сүргін жылдары атты жинақ белгі жылы шықты, шығатын болады. Сонымен және осы қуғын-сүргіндерге ұшыраған азаматтардың бірге туған туыстары, балалары, бауырлары, солардың естеліктерінің негізінде халық жады атты
міне жинақ шығады. Осы екі жинақты және біз мынау картаны Астанадағы осы жобалық офиске жібердік. Ол кісілер енді мынау картаны жобалық офисте жоғары бағалады. Жинақ қазіргі таңда шығатын болады. Жалпы кіші жұмысшы топтарының атқарған негізгі жұмыстар туралы бүгін менің қасымда әріптестерім бірге келіп отыр. Осы менің әріптестерім әрқайсысы бір-бір жұмысшы тобының жетекшілері өздерінің жұмыстарын нақты айтып өтетін болады. Жақсы. Қуаныш аға, өзіңізден бастайық қанекей. Құрметті көрермен, шын мәнінде бұл саяси қуғын-сүргіндерге байланысты үлкен зерттеу жұмыстары өңірімізде атқарылды. Міне 3 жылдан бері жұмыс өз нәтижесін қазір беріп кеткен жайы бар. Жоғарыда баяндап өтті. Жаңа айтылып өткендей, бізде 4 кіші топ жұмыс атқарған болатын болса, сол бір кіші топқа мен жетекшілік жасадым. Біздің топтың атқарған жұмыстарына келетін болсақ, бұл орталық мемлекеттік архивте, Қазақстан Республикасының президент архивінде, сонымен қатар Шымкент пен Түркістан қаласының мемлекеттік архивтері және облыстық архивтерді толық қарап шыққан болатынбыз. Сол жұмыстардың нәтижесінде бүгінгі күні 50 мыңнан астам іс қаралды. Ал соның ішіндегі өзімізге қажетті материал ретінде алғанымыз 3 мың бетке тұрарлық материалдар көшірмесін алдық. Бүгінгі күні ол қолымызда жинақталып тұр. Осы жинақталған материалдар бойынша біз 3 бағытта жұмыс жасадық. Бірінші бағытымыз дәстүрлі дін өкілдерді зерттеу бойынша болатын болса, екінші Жамбыл облысындағы ашаршыл жылдарындағы жерленген адамдардың жерлеу орнын анықтау бойынша жұмыс жүрді. Үшінші қосымша өзімізге жүктеп алған жұмыстың бірі бұл саяси қуғын кезеңіндегі әрбір азаматтарды қоғам белсенділеріне байланысты материал көтерілген болса, оны ақтау болатын болса, бұл жас балдарға, сәбилерге, мектеп жасында балдарға, жасөспірімдерге қатысты материалдар әлі зерттелген жоқ. Осы үш жұмысты басшылыққа алған болатынбыз. Соның біріншісінен бастайтын болса, дәстүрлі дін өкілдері. Дін өкілдеріне байланысты Жамбыл облысындағы архивтік материалдар бойынша 50-ші қордан материал көтердік. Соның нәтижесінде сол кезде айтады Мырзаян, кейін Жамбыл қаласы деп аталған кезде Жамбыл облысы бойынша сол кезде 33 мешіт болған екен. Соның 33 мешіттің 18-і сүріліп тасталған, басқа да мақсаттарға 15-і берілген. Яғни ол складқа берілді, қойма болды, МТС-қа берді, басқа да әкімшілік ғимарат ретінде бәрін бөліп берген болатын. Қарасаңыз 18-ші ал шіркеулер келетін болса 4 шіркеу анықталған, соның біреуі сүрілген, басқасы мектептерге, басқа орындарға шөй беріліп отыр. Осы қорды қарап отқан кезде бізде үлкен бір мәселенің бірі бұл дін өкілдеріне байланысты мәселенің қазір жоқтығы. Яғни бұл құжаттардың бәрі құпия сақталуына байланысты біз дін өкілдеріне, олардың өміріне, олардың тарихына қатысты мәселемізді анықтай алмай отырмыз. Бүгінгі күні осы құпия құжаттарға қол жеткізу үшін арнайы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Келісім алынатын болса нақтылайтын боламыз. Және бір салыстырмалы түрде берейік осы дін өкілдері мен дін қорға байланысты. 1962 жылы осы Жамбыл облысындағы діни орындар бойынша екінші рет толықтыру жұмыстары жүрген екен. Сол көрсетеді Жамбыл облысы бойынша Тараз қаласында, Жамбыл қаласында 35 мешіттің болғандығы, Талас ауданында 3 болғандығын көрсетеді. Соны қарасақ, үкіметтің қарауында сол кезде үкімет мемлекет өзі меншігін алып отырып 18 діни орындары, колхоздың қолында 12, совхоздың қолында 2, діндардың қолында 6 деп береді. Қазір аралық тізбек дейтін болсақ бәрі көрсетіліп тұр. Соны тағы да қарасақ 18 мешіт сүріп тастаған, 20 мешітті әртүрлі жағдайда пайдаланған 38-дің. Сол ішіндегі қоймаға 6 беріпті, музейге 1 берген, комбайнерлардың жатақханасына 2 берілген, балалар үйіне 1, комсомолдардың МТС-ына 1, мектепке берілген 1, нөмір 18-ші үлкомның қызыл бұрышына берілген 1, ауруханаға берілген 1, балабақшаға 1 берілсе, зиярат етілген мешіттер саны 5 болып қалып отыр. Бұл бүгінгі күні біздің архивтік жұмыстары бойынша анықталған жұмыстар қорытындысы болып есептеледі. Ал алдағы бұл жұмыс тағы жалғасады. Екінші бір күрделі мәселенің бірі 21-ші және 23-ші жылдардың аралығында Жамбыл облысындағы ашаршылдарындағы жерленген азаматтардың жерлеу орындарын анықтау бойынша экспедициялық жұмыс басталды. Бұл Жамбыл облысы 10 аудан мен 1 қалаға қатысты жұмыс жүргізілді. Елді мекендерді аралау, зиялы қауымдармен кездесу, тарихшы, журналистер, көне қыз қариялармен жолығу мәселесі. Яғни бір өкінішті дүние, осы мәселені 15-20 жыл басталған кезде көне қыз қарияларды көптеген ақпарат жинауға болатын еді. Бірақ там-тұмдап жинаудың нәтижесінде қазір картаны шығарса болар еді. Жамбыл облысы бойынша бүгінгі күні 35 жерлеу орны анықталды. Егер бұл шындап бәрін салыстырып шығарып келе беретін болсақ, бұл 35-тен де көп, 100-ге де жақындап қалады. Аз жерленген, 3 адам жерленген жер бар, 10 адам жерленген. Бірақ біз бүгінгі күні топтық жерлеуді алдық. Жай ғана қарасаңыздар, топтық жерлеудің көбісі Шу бағытында
Және әулеті Тараз бағытындағы аймақтарды көп кездеседі. Себебі ашаршылдарындағы Тараз ұлттың жетекшілігімен Қазақстан Республикасына темір жол бойындағы аштықты халықтарға көмек көрсету жөніндегі құтқару немесе көмек пойыздары шыға бастады. Олар азық түлік әкелді, тамақ дайындады, станцияларды елгесін. Сонан берілген тапсырма халыққа жан сақтау мақсатында бәріңіз темір жолға жақындайсыздар деген. Қарасаңыз, бәрі сол Шуға, Меркі, Құланға, әулетаға қарай және жолға қарай елмір жақындай бастаған. 35-тің нәтижесіне карта дайындалып, толығымен сол картадан бөлек, мына біз қолымызда тұрғандай, мынадай кітапшалар дайындалды. Бұл кітапшада жалпы осы 35 нысанға байланысты, жекелеген әрбір ауданға байланысты, елді мекенге байланысты карта жолы көрсетіліп отыр. Соның ішінде қарайтын болсақ, қарапайым ғана Қордай ауданы, Жамбыл ауданы деп әрі жеке берілді. Сипаттамасы жазылады, зират орындары, жерлі орындары көрсетілген, және оның географиялық координаттары көрсетілді, және соған байланысты азғатай сипаттама. Екінші бұл кітапқа да енгізіліп жатыр осы мәселе бойынша. Негіз бұл географиялық координатты беру мақсатымыз жерлі орындарын қай уақытта болса да тез табуға, оларға қатысты зерттеу жүргізуге мүмкіндік береді. Бұл бір. Екінші, біз қазір топшалап жерлі орындарын белгісі қоя бастадық. Қазір аймен белгілеп отырмыз. Бірақ орталық комиссия өздері әрбір картаға берілетін шартты белгісін анықтап берген жағдайда бұл өзгеріске енуі мүмкін. Ал бүгінгі біздің жұмысшы топтың ұйымдастыру бойынша, ұсынысы бойынша мынандай шартты белгілер бүгін қойып отыр ай ретінде. Енді қарайтын болсақ, бұнда желі орында жатқандардың 98%, 99% десек те болады, бұл қазақтар негізінен жатқан. Иә, қазақ білесіз өзіңіз, арқадан төмен қарай ауды, біз төмен қарай елдің бәрі бірін бірін жетектеп әулетаға жеткізді, Шуға жеткізді. Осы мәселе бойынша біз бүгін жұмысты аяқтағандай болып отырмыз. Бірақ қарайтын болсақ, Тараз қаласында біз жеке бет арнап отырып, кітапшаның ішінде көрсеткен қазір картаға жалпы қойылып отыр. Тараз қаласы бойынша 4 жерлі орын нақтыланды. Талас ауданында 5, Сарысу ауданында 2 орын болды, Шу ауданында 4, көбі сол Меркіде 3, Жуалыда 1, Жамбыл ауданында 3, Байзақта 4, Қордай ауданында 5, Мойынқұмда 3 жерлі орын және Тұрарсұлу ауданында 1 жерлі орын алу бойынша осындай 35 жерлі орны толық белден бітті. Яғни бұл жұмыс әлі де жалғасады. Егер шын мәніндегі тың деректер шығатын болса, басқа да материалдар көтерілетін болса, бұны біз жалғастыратын боламыз. Осы бағытта біраз азаматтар ат салысты, рұқсат болса атап өтсек, кісілердің есімдерін. Топ жетекшісі мен болатын болса, менімен бірге жұмыс жасаған топ жетекшілерінің біреуі Сауран Қалиев, тарихшы археолог, Қартабаева Ақмарал апайымыз бар, гуманитарлық ғылымдардың магистр филолог Әбдиев бар, Ерман журналистер одағының мүшесі журналист бар, Ұстайып Бақытжан деген азаматымыз бар, тарихшы, жаңағы спутникпен жұмыс жасаған географиялық координаттар белгілеп отырған, және Нағабышбекова қызымыз бар, бұл тарих ғылымдарының магистрі. Қарасаңыз, бәрі жұмыс жасаған азаматтардың толығымен мамандар. Және бұл қателесуі немесе басқа да өзгеріске ұшырату мүмкін емес деп білеміз. Бұл жұмыс әлі өз жалғасын табады. Енді бір мәселе балалар туралы келейік. Біз алаш қайраткерлерін ақтап жатырмыз, Ұлы Отан соғысынан кейінгі азаматтардың сотталып кеткендерін ақтап жатырмыз, басқа да жер аударылғандарды ақтап жатқан кезде біз балаларға байланысты мәселені бүгін қалдырып бара жатырмыз. Яғни бұл балалардың тағдырын қарайтын болсаңыз, 30-шы жылдарда аштан қалған балалар кейін жетімханада өскеннен кейін кейінгі уақытта Ұлы Отан соғысына барған азаматтардың бірі осы. Мен білетін біреуі, мысалы, Шонас Смаханұлын алайық, Талас ауданында ойық балалар үйінде тәрбиеленген, кейін Ұлы Отан соғысына қатысты. Рашымбаев Пәти деген кісі бар, мен ақсақал үлкеніміз тайдым. Ол да сол балалар үйінде тәрбиеленген, бірақ отандық қорғауға барды, бәрі тұл жетімдер. Міне енді осы мәселеге келетін болсақ, біз жан жақты материал жинастырдық. Жаңа жоғарыда Сара Қалбекқызы айтып өткендей, өлкенің қиындықтың бірі бізде архивтер 38-39-дан бастап қалыптасу, 39 жылдан бастап. Ал Алматыдағы, Шымкенттегі, Түркістандағы архивтерді құрастырған кезде Жамбыл облысы екіге бөлініп жатыр. Яғни Жуалы, Жамбыл, сонымен қатар төмендегі Сарысу ауданының барлығы оңтүстік Қазақстан облысына қараған болса, сол заманда ал Тұрарсұлудан бастап арты Меркі, Шу, Қордайдың барлығы, ол Красногорск Қордай бізде, бұл Алматы облысына қарады. Енді екі жақты материал жинастырдық. Алғашқы балалар туралы ақпаратты 1921-23 жылы беріле бастайды. Ондағы материалды көрсеткені Поволжьеден және Сібірден ашыққан орыс балдарын Қазақстанға алу кетінді. Соған байланысты әулиеатада осы балаларды қабылдайтын 3 пункт болған, 507 баланы қабылдаған Жамбыл облысында. Кейіннен 23-24 жылы қайтадан балаларды еліне қайтару мәселесі көтерілген кезде балаларды қайтарған болды. Бірақ
көптеген бала табылмай қалады. Себебі балдарды қамтамасыз ете алмағандықтан жеке шаруаларға, жеке тұлғаларға балдар бөліп берген. Кейін жинаған кезде балдар табылмай қалады. Екінші, Қазақстандық ашаршылық туралы үлкен мәселе көтерілген кезде біздің орталық комитет орталық көп хабар бермеген. Бұл хабарды алғаш көтерген бұл Павлодардағы орналасқан Павлодар облысындағы крайкомдар көтереді. 1933 жылдың жаз айларында біздің аумақтың барлығына Қазақстаннан ауған жетім балалар және де кәмелетке толмаған балалардың аштан ауып келіп жатқан ата-анасын көріп отырмыз деп бірінші мәселе көтереді. Екінші мәселені Қырғызстанның крайкомы көтереді, үшіншісін Өзбекстан крайкомы көтереді. Сөйтеді де 1933 жылы 19-шы қазан айында балдарды жинастыру жұмысы толық басталады. Соның ішінде қарайтын болсақ, Жамбыл облысында өгізді әулеті бойынша 14 балалар үйі ашылған бір дегеннен. Әрбір кішкентай ғимаратқа балалар жинай берген. Соның ішінде жиналған балдардың жалпы саны 1849 бала жиналады. Ал соның ішіндегі 1849-ның ішінде 1539 бала көшпенділердің балалары деп көрсетеді. Бұны толтырған Гумиров деген кісі толтырған. Бұл арнайы сол кезде Ленинградтан келген өкіл және Қазақстанда осы жұмысты ұйымдастырады. Екінші, менде қолымда құжаттар бойынша тоқталатын болсақ барлығына. Әрбір жыл сайын Қазақстанның орталық атқару комитеті балалар туралы есеп беріп отқан. Енді бір ойынаға тоқталайын, соның ішінде 1935 жылы әулеті өзі бойынша 1 қаңтардағы балалар үйімен және тәрбиеленушілердің жалпы санын көрсетті. Бұл шарықтау шегі көрсетіп отқан. Сонда Жамбыл облысы бойынша сол кезде балалардың үйі, қордай жоқ, қордай таппадым әлі, 18 балалар үйі болған. Соның ішінде 3901 бала тәрбиеленген. Бірақ Тараз қаласында, әулиеата қаласында 8 балалар үйінде 1451 бала тәрбиеленді. Мерке ауданында 5 балалар үйінде 598 бала. Жуалыда 1 балалар үйінде 761 бала. Талас ауданында 2 балалар үйінде 135 бала тәрбиеленсе. Сарысуда 1 балалар үйінде 220. Шу ауданында 736 бала тәрбиеленіп отыр. Кейін осы балалардың тағдырына қарап отыратын болсақ, бұл Шу, Мерке ауданындағы балдардың көбісі ары қарата Қырғызстан территориясының Қант қаласына өтіп кеткен болатын. Сол жақта Қант қаласында балалар үйіне тәрбиеленді. Және сол кездегі деткомиссия деп аталатын балалар жөніндегі комиссия болған, орталықтандырылған РСФСР-дің жанынан құрылған, осы өңірлерге тиісті қаржы бөліп отырған. Сондықтан балалардың тағдырына байланысты осы мәселені біз бүгін зерттедік, шамамыз жеткенше. Бұл әлі тоқталған жоқ. Жаңа айтып отырмын, 3000-нан астам парақ тұр, қолымызда қағаз тұр, оның бәрін толық ақтарып қайтып қарап шығу үшін де бір жылдай уақыт тағы кетеді. Оған жан жақты көзқараспен қарау. Мен қазір балдардың қанша тәрбиеленгені туралы айтып жатырмын, бірақ оның ішінде қанша бала сол кезде ағарту комитетіне қарады, комиссариатына, денсаулық сақтау комиссариатына емдеген балдары бар. Сонымен қатар 14 жасқа толған балдарды жас келуіне байланысты оларды мектепке жіберу, басқа ағарту орындарына жіберу, колхозға жіберу, заводтарға орналастыру мәселесі бойынша толық ақпарат берілген. Одан бөлек осы балдарды қамтамасыз ету бойынша қанша құрал сәмен берді, музыкалық аспаптарға дейін жазылғаны бар. Және сол кезде балалар үйінің басшыларының жазалау мәселесі қатты қаралған. Яғни балдардың, мысалы қарайтын болсақ, Жол ауданында 761 бала деп береді. Комиссия санап келген кезде балдардың саны 500-ге жетер жетпес бала бар. Сол кездегі сол мекеменің меңгерушісін алады да мемлекеттік жазаға тартады. Қамат жібереді. Сен 200 балаға артық тамақ алдың дейді. Бірақ ол балдар өліп қалған туралы ақпарат бермейді. Біз оны таппай жатырмыз бүгінгі күні. Себебі совет үкіметі кезінде кеңестік кезеңде балдардың өлімі туралы ақпарат берілмеген ешқандай. Тек қана осы цифрларды салыстырып отырғанда біз балдардың қаншасы қайтыс болғаны, қаншасы өмірден өткенін анықтаймыз. Ендігі үлкен жұмыстың бірі біз алда қойып отқан келесі жылдан бастап өңірлерді аралай отырып ел аузындағы әңгімені жинау бірінші. Балалар үйінің орнын нақтылап белгілеп алу, қай жерде қанша балалар үйі болды және орнын табу. Осы бойынша жұмысты жалғастыратын боламыз ары қарата. Жақсы, майор. Иә, біздің жұмысшы топта жаңа кіші жұмысшы топ жетекшісі Сара Қалыбекқызы айтып өткендей әр тақырыпта бөліп алғанбыз. Біздің негізгі тақырыбымыз 1928 жылғы қазақ байларын тәркілеуін алғаны және ашаршылық 30-37 жылдары. Сонымен қатар осы екі науқанға қарсы жергілікті халықтық наразылықтар, көтерілістер. Біз енді мынау Алматы қаласындағы орталық мемлекеттік архивте және Қазақстан Республикасының президент мұрағаттарында архивтерінде жұмыс жүргіздік осы бағыттарда. Бұл жерде біз көптеген материалдарды таптық, таныстық. Әсіресе мынау тәркілеу науқаны мен ашаршылыққа қарсы көп дүниелер кездесті. Мәселен,
Қазір қоғамда осы уақыттан ғалымдардың арасында мына Жамбыл Әулиеата өңірінде Қырғызстанға жақын болғаннан кейін, мына өзеннің Талас өзендеріне жақын болғаннан кейін ашаршылық жылдары онша жеңілдеу болды деген сияқты пікірлер айтады да. Осы біз жұмыстар зерделеу барысында біз бұның бұл пікірлерді теріске шығаратындай дүниелерге көзіміз әбден жетті. Мәселен, 1928 жылы қазақ нәрібайларын тәркілеген кезде біздің осы Жамбыл облысында Сарысу, Талас аудандары үлкен зардап шекті. 500-ге жуық ірі байлар тәркіленді. Мәселен, Сарысу өңірі Орталық Қазақстанмен тиіп, Бетпақтала арқылы Орталық Қазақстан шектесетін аудан болса, мынау Талас ауданымызда жаңағы Мойынқұммен шектесіп жатыр. Бұл екі ауданда негізгі тіршілік дәстүрлі мал шаруашылығы болғаннан кейін 28-ші жылдары бүкіл малды сыпырып алған. Оның есерінен ең алғашқы ашаршылыққа ұшыраған осы екі аудан болатын. Тұрар Рысқұловтың Сталинге жазған хаты бар 1930 жылы. Сонда мына тәркілеу науқанында дейін Сарысу ауданында 7000 шаруа қожалық болған дейді ірі. Жаңа месанаттар бар, жаңағы дәстүрлі мал шаруашылығын дамытып отқан байлар. Содан 500-ге жуық қана жаңа шаруашылық қожалық қалған дейді. Қалғандарының бәрі қырғыз алып кеткен дейді. Сонда Рысқұлов пен Ора Жандосовтың хаттары бар, жан түршігер жағдай. Сарысудан босқан халық қырғыз ауған, Әулиеатаны жағалап келген, күніне 20 шақты бала шайханалардың алдында сүп өліп жатыр деген ақпараттарды береді Рысқұлов. Сонымен қатар аштықтан жынданып кеткен ата-аналар кішкентай жүргектегі балаларын Талас өзеніне лақтырып жатыр деген жан түршігер оқиғаларды жазады. Жандосов та осы сияқты Сарысудағы аштықтың қалай орын алып жатқаны туралы адам жан түршігер оқиғаларды жазады. Енді біз бүгінгі таңда осы жұмысшы комиссияның аясында Әулиеата өңірінен қанша бай тәркіленді, қанша ой жаңағы сотталды деген сияқты анализ жасадық архив мұрағаттарында. Сонда біздің анықтағанымыз Әулиеата өңірінің өзінен 290-ға жуық байлар тәркіленіп кеткен екен. Оның 57-сі аса ірі бай, үлкен кәдімгі бір өңірді қамтамасыз етіп отырған ірі дәулетті шаруашылық қожалықтары. Бүгінгі таңда біз осыны анықтап отырық, қалғаны орта шаруа, жаңағы жергілікті белсенділер ірі байлардың жаңағы тапсырмасын жоспарға сай өткізбегеннен кейін орта тапты да тәркілеген. Оның ішінде кедейлер де ілініп кеткен жаңа асыра сілтеушілікпен. Осы салдарынан Әулиеата өңірінде үлкен көтеріліс орын алған. Бұны көп жағдайда айта бермейді тарихта. 1930-31 жылдары мына кеңестік билікті аудандық деңгейде төңкеріп тастаған көтерілістер болған. Мәселен, Голощекин 30-шы жылдар Сталинге жазған хатында айтады, Қазақстанда ең ірі 5 көтерілісті жазады. Бұл Тақта көпір, Бетпақара, Бостандық, қазір Өзбекстан жерінде өткен және Созақ көтерілістері, Шыңғыстау көтерілістері, Адай көтерілістері десек. Сол Созақ көтерілісінің ең алғашқы бастауы осы мына Әулиеата өңіріндегі Сарысу аудан орталық кент аралда басталған. Содан олар шегіне отырып Созақты барып ұласып жалғасқан. Осы кент арал көтерілісінде жаңа аудандық атқом хатшыларын өлтіріп, жаңағы байлар деп тәркілеп алғандарды түрмеден босатып алып үлкен көтерілістер болған. Бүгінгі таңда біз осыны архивтен анықтадық. Алматыдан, жаңағы Ташкенттен үлкен жаңағы қару күштер әкеліп басқан Таласты да, Сарысуда. Одан кейін 30-шы жылы осы көтеріліс мына Қордай көтеріліс, Қордай өңірінде жалғасқан. Сол көтерілістерге ең алғаш жан түршігер жағдай авиациялық күштер қолданған Қордайда, ең алғашқы кеңес үкіметінің тұсында. Сол көтерілістерді біз бүгін мұрағаттардан анықтап отырық. 250 адам қатысқан Қордай көтерілісіне. Оның 28 ату жазасына кесілген, қалғандары 10 жылдан 5 жылға дейін бас бостандықтан айырылған. Бүгінгі таңда бұлардың бірнеше ақталған, ақталмаған анықталды біздің тарапымыздан. Бірақ дегенмен әлі де дерегі жоқ, азаматтардың тізімдері бар. Біз бүгінгі таңда да осы келесі жылда жоспарда бар, осы азаматтарды анықтау ары қарай жұмыстарын жүргізу. Және осы көтерілістердің орын алған ошақтарының картасын әзірлеуді де жоспарлап отырмыз. Өйткені комиссия осы жұмысшы топтың жинағына енгіземіз оны міндетті түрде.
Осындай дүниелермен қазір біз жұмыстар атқардық. Енді мына Сарысу ауданына келетін болсақ, Сарысу Талас ауданына қатысқан көтерілістерге қатысқан азаматтардың көбісі бірақ анықталмады. Жаңағы қатысқан азаматтар. Өйткені ол бізде қазір аса құпия деп мөр басылған арнайы органдардың мұрағаттарында тұр. Мемлекет басшысының жарлығымен бұл жұмыстар алдағы уақытта жүзеге асып жатыр, құпиясыздандыру. Алдағы уақытта осы құпиясыздандырылған жағдайда біз осы мұрағаттағы құжаттармен де жұмыс жүргізіп, мына қазақ тарихына үлкен бір тың деректер толықтырамыз деген үміттеміз. Жақсы, Сағындық. Иә, рахмет. Жалпы мен өзім енді осы кіші жұмысшы топ өкілдеріне құрамына қосылғаннан кейін, жалпы архив саласының маманы болғаннан кейін, біздер біріншіден өзіміздің Жамбыл Өсіметтік архивінде құжаттар зерделеуден бастадық. Жалпы енді кішкене ғана шолу айта кетейін, бағанадан бір әріптестеріміз ашаршылық жаңағы көтеріліске қатысты біраз ақпараттар беріп кетті ғой. Жалпы енді әкімшілік аумақтық бөлініс туралы да айтты, бізде көптеген құжаттарымыз екі өңірге өтіп кеткендігі. Бірақ там-тұмдап болсын, бізде кішкене 39-дан төмен қарай кішкене құжаттар кездеседі. Сол құжаттардың арасында сол жаңағы 17-18 жылдары орын алған ашаршылықтар. Мынау көптеген жаңа айтып кеткендей, көптеген өңірлерде әулиеатада ашаршылыққа ұшыраған адамдар тамақтандыру орындары. Мына осындай құжаттар, одан бөлек мына 30-31-32-де болған ашаршылық. Бірақ мына құжаттарды байқап қарап отырсақ, нақты мына кісі ашаршылықтан өлді деген ақпарат ашып жазылмайды. Ол жерде көбінесе перегиіп, пагиіп, бірдеңеден аурудан қайтыс болды, немесе сүзектен қайтыс болды деп жазылады. Әрине ол түсінікті жағдай, себебі ашаршылыққа ұшыраған адам бірінші ауруға ұшырайды. Жаңағыда дизентериясы болсын, ішек сүзегі болсын, сол кезде көп орын алған. Осындай мәліметтерді теріп-теріп, кішкене болсын, жаңағы архивтің данныйлар шығаруға болады. Енді жалпы одан кейін бөлек бағанағы Мадияр әріптесім айтып кеткен сөзіне бір екі қоса кетейін. Мерке ауданының, бір ғана Мерке ауданының өзінен 200, қателеспесем 250-ге жуық бай тәркілеуге ұшыраған. Бір ғана Мерке ауданынан, олардың көбісі жаңағы тау асып Қырғыз жеріне кеткен, әулиеатаның түрмесінде жатқан, 5 жылдан 10 жылға дейін жаңағы үкім жазасына да кесілгендер. Одан бөлек жаңағы көтеріліске де қатысты ақпараттар там-тұмдап жаңағыдай біздің енді архивімізге келеді. Оның барлығын біз жаңағы тарихшы маман болмасақ та, бірақ біз құжатқа қарап, құжат бойынша сөйлейміз. Енді жаңағы өзіміздің тақырыбымызға келейік. Жалпы мына ГУЛАГ лагерлерімен және әскери тұтқындарды ақтау бойынша негізгі осы жұмыс бойынша да біраз жұмыстар атқардық. Жалпы енді осы Жамбыл Өсіметтік архивінің Жамбыл облысы атқару комитетінің жаңа 45-46 жыл құжаттарында Карлак лагері мен Жамбыл облысының шекарасы жөніндегі біраз мәліметтер кездеседі. Сол жерде олар территориялық аумағын территориялық тұрғыда бекіткендігі жөнінде ақпарат. Енді бұл жұмыстар бойынша қазіргі таңда мына Қазақстан Республикасының президент архиві бар, және өзінің арнайы сайты бар, тұтқын кезет деген. Кезінде сол жерде бүкіл Қазақстан бойынша тұтқынға түскен азаматтардың есімдері жазылған. Ол мәліметтерінде жергілікті өңірлерден жинақтап, бізде кезінде ол кісілерге ақпарат бергенбіз. Сол кезде қазір Жамбыл облысы бойынша бізге белгілі 30690 жауынгер тұтқынға түскендігі анықталған. Енді жаңағы жоғарыда айтып өткен полиция департаментінің арнайы архивінде де жұмыс жүргіздік, бірақ енді өкінішке ол қазір құпия құжаттар. Ол құжаттардың барлығы қазіргі таңда, біз 2021 жылы жұмыс жүргізсек, қазір 2023 жыл бұл құжаттар президент архивінің жанынан құрылған арнайы саяси қуғын сүргін құрбандарын толық ақтау жөніндегі орталық құрылған. Сол орталыққа өткізілген құжаттар. Сол құжаттарда енді жалпы саны 300-ге жуық істі біз зерделедік. Енді оны құпия болғаннан кейін толық ашып көрсетіп айта алмаймыз, бірақ соның ішінде 130 жауынгері бұл тұтқынға түскендер. Яғни құжат тұтқынға адам түскеннен кейін олар қайтадан елімізге қайтып келген кезде фильтрациядан өткен. Яғни арнайы фильтрациялық лагерлер құрылған. Сол фильтрациялық лагерлерде бұл азаматтарды өздерінің жаңағы істеген, егер де істеген қылмыс анықталған жағдайда өз қылмыс дәрежесіне қарай соттап отырған. 5 жылдан 10 жылға дейін ату жазасына да, 10 жылдан 15 жылға дейін
арна еңбекпен түзеу колонияларына жіберіп отырған, лагерлерге қамап отырған. Бұны осы құжат жаңағы азаматтардың 130-ы қазіргі таңда құпия болып тұр, бірақ анықталып тұр. Алдағы уақытта әріптесіміз айтып кеткендей құжат құпиясыздандырған жағдайда бұлардың фильтрациялы карточкалары зерделенетін болады. Жалпы енді сонымен қатар мынау 2018 жылы өздеріңіз білесіздер, Жеңіс саябағында ерлік мемориалдық кешенінде 107 мың жауынгердің есімін тасқа қашап жазған. Бұл жұмысқа да біздің архив саласының мамандары атсалысты. Сол 107 мыңның тізімін ақтарып тексеру жұмыстарының барысында 7 адам тұтқынға түскендігі анықталды. Бұл енді шамалы аттарын атап өтейік. Мысалы Мұсабеков Ақыл, Талас ауданының тумасы, Ақылып Әбдеш, Базар Тұрар, Қадырманов Керімбай, бұл Курск шайқасында тұтқынға түсіп Шталак лагерінде қаза тапқан. Вдовкин Андрей Петрович деген кісілер. Бұл кісілерді біздер әлеуметтік желіге жариялап, туған туысқандарын іздестіру бойынша әлеуметтік желіге кезінде жариялағанбыз, бірақ өкінішке орай бізге кері жауап байланысқа шықпады. Себебі біз ол кісілердің мүмкін бір естеліктерін алып қалу мақсатында архивімізге сақтау үшін. Енді жалпы бұл жұмыстармен қатар жаңағы орталыққа барып жұмыс жүргізген кезде НКВД-нің жаңа үштіктері деп аталады, енді үш адамнан құралады ғой. Сол үштіктердің протоколдарын, жаңағы олардың ерекше үштік отырыстарын, хаттамаларын, баяндамаларын, сотталған азаматтар туралы мәліметтер қаралды. Біздер енді оңтүстік Қазақстан облысы, Жамбыл облысы бойынша және Алматы облысы бойынша үш осы өңірді қараймыз. Енді біздің өзіміздің өңірге қатысты азаматтар болғаннан кейін бұл 2022-2023 жылдар бұл жұмыс түрлері жүргізілді. Бұл жұмыс түрлерімен қатар аудандарға да біздер аудандық архивтерге де іссапарларға шығып, ол жақта да жаңағыдай тұтқынға түскен азаматтар жаңағы лагерлерге қатысты ақпараттар жинастыру мақсатында іссапарға шықтық. Соның бірі мына Талас ауданында қазіргі Қаратау, бұрынғы Шолақтау поселкесі 1945-46 жылдары сол жерде жапон тұтқындары болғандығы анықталды. Яғни оларды арнайы жұмысқа Тау-кен комбинатының құрылыс жұмысына тартып, сол жерде арнайы барактарда оларды орналасып жаңағы жұмыс жасаған. Енді ол ауыр жұмыс түрі. Ол жерде ол кісілердің, жапондардың жерленген орындары да бар. Сондай бір шағын экспедиция жасап, онда біз алдағы уақытта карта дайындалған кезде оларға белгі қоятын боламыз. Енді жалпы құжат, архив құжаттары деректерінің негізінде анықталмаған екі лагер бар, бірақ оны біздер олар тарихи деректерде кездеседі, тарихи деректерде кездеседі, бірақ нақты архивті құжаттарда ол нөмірі 46 және 47 деп аталады. Осы жаңағы аудандық архивтерінің құжаттарын қарау барысында енді біздер тек қана әскери тұтқындармен лагер емес, жалпы өзіміздің комиссия жұмысына қатысты мәліметтерді де біз өзіміз қарап керек жерін түртіп отырамыз. Сол кезде мынау Таластың өзінде мынау Қарашай, Шешен, Ингуш ұлт өкілдерін колхоздарға орналастыру, көшпелі қазақтарды отырықшыландыру, одан кейін ұжымдастыру жұмыстары, бағанағы айтып өткен жапондық тұтқындар нан дайындау науқандары мен Бессарай бежінде төңкеріс әрекеті кезінде атылған коммунистердің отбасыларының Шу станциясына келуі, жаңағы корейлерге арнайы шаруашылық құрылыс жұмыстарын жүргізу секілді жаңағыдай осындай бір анықты мәліметтер анықталған. Ол тура осындай текілтес мәліметтер Шу аудандық архивінен де шығыпты. Бізде осы мәліметтерді анықтап жаңағыдай комиссия жұмысына ұсынамыз, комиссия жұмысындағы береміз, бұның арнайы жаңағы өзге топ мүшелері жетекшілік етіп жүргізетін болады. Енді тағы да бір қосымша айта кететін құпиясыздандыру бағыты бойынша да Жамбыл облыстық сотының бір дана құжаты құпиясыздандырылды. Сол құпия құжаттар қарап отырсақ, 58-ші статья, 58-ші бап бар. Бұл яғни жалпы барлық кеңес үкіметіне қарсы саяси қуғын сүрінге ұшыраған азаматтардың барлығы осы статьямен сотталған. Ол жерде қателесем 11 пункт бар, соның ішінде 10 және 11-і бұл кеңес үкіметіне қарсы жаңағы үгіт насихат жұмыстарын жүргізді және төңкерістік пиғылда болды деген құжаттарды қарап отырсаңыз, көбі осы 10 мен 11-ші статья негізінде сотталған азаматтар. Жалпы енді қысқаша жұмыстарымыздың баяндамасы осы. Енді алдағы уақытта келесі жылда бұл жұмысын жалғасын табады деген сенімдеміз. Егер де
сол құпия құжаттарды құпиястандырған жағдайда бізде әріптестерімізбен бірге Алматы және өзге қалаларға жұмыстарға шығатын боламыз. Жақсы, рахмет. Енді бүгінгі хабарымызда да біраз мәліметтерді айттық қой. Қуаныш ағамыз бар, Сара ханым өзіңіз жігіттер бар. Енді көптеген жалпы хабарды көріп отқан көрерменге бір ой саларлық жалпы бұл салада да бір ілгерілеушілік бар екендігін анық аңғарып тұрғанын байқадық. Сіздерге рахмет, жұмыстарыңызға сәттілік тілейміз. Алдағы уақытта да осы қарқыннан таймай, тың дүниелердің оқиғаларды жалпы халыққа жариялай беріңіздер дегеніміз келеді. Рахмет. Құрметті телекөрермен, осымен қоғамдық талқылаудың бүгінгі шығарылымын аяқтаймыз. Аман, сау болыңыздар.